Аштың Теннесси штатында орман өртеніп жатыр. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, ауруханаға түскен адамдар саны жүздеп саналады. Олар көк түтінге тұншығып, тыныс жолдары ауруына шалдыққан. Америкалық синоптиктер тілсіз жау шайлаған аймақта жыл соңына дейін жауын шашын болмайды деп отыр. Сондықтан қауіп қатердің қашан сейілетіні әлі белгісіз. Сондықтан билік жаңа өрт ошағы тұтанбау үшін тұрғындарға ашық далада от жағуға тыйым салды.